Аймақтың қос ауданында әкім сайлауы өтіп жатқанын айттық. Жуалы және Т.Рысқұловта таңғы 7-де ресми түрде дауыс беру басталды. Дәл қазір Жуалы ауданына әріптестерімізбен тікелей байланысқа шығайық. Жомарт, саяси додадағы ахуал қандай? Рахмет студия, біз дәл қазір Жуалы ауданы Бауыржан Момышұлы ауылындағы нөмірі 473-ші сайлау учаскесіндеміз. Бұл учаске таңғы 6:00-де ашылды, әнұран шырқалып 7:00-де ресми дауыс беру басталды. Мұнда келіп жатқан халықтың қарасы қалың, сайлаушылар белсенді, әзірге ешқандай заң бұзушылық тіркелген жоқ. Таңертеңмен алғашқылардың бірі болып, аудандағы ең қарт әрі ең жас сайлаушымен де сұхбаттасып үлгердік. Жуалы менің құтты мекенім балалар. Осы Жуалыда туып өстім, осы жерде еңбек еттім, осы жерде қартайып шал болдық менің. Енді мынау жас кесе іске дейді, кәрі кесе асқа дейді, халық сайлап жатыр, бәрін халық сайлайды. Бұл өте дұрыс тірлік. Сайлау әділ өтсін. Әр Қазақстанда әділдік болсын, әр тірлік әділдіктен жүрсін. Иә, бүгін алғашқы келуім сайлауға аздаған қобалжу болды, толқыныс болды. Мен сайлап жатқан үміткер жеңістік әкелді деп сенемін. Бұл сайлауға мен достарымды, өзім қатарластарымды, туысқандарымды бұл сайлауға шақырғым келеді. Нөмірі 473-ші сайлау учаскесіне барлығы 2610 сайлаушы тіркелген. Қазіргі таңда аудан әкімде 3 үміткер бақ сынауда. Бүгінгі сайлауда жастар да, жасамыстар да белсене қатысып келіп дауыс беріп жатыр. Сайлау учаскесі комиссия құрамында 11 адам бар. Ол арнайы мәслихаттың шешімімен тағайындалған. Бүгін сағат 6-да сайлау учаскесі ашылды, хаттамаладық, мөрліп, урналарды дайындадық. Сайлау бюллетендерін учаскелік комиссия мүшелеріне таратып бердік. Бізге әлі ескертулер жағына шағымда түскен жоқ. Сайлау жақсы, жүріп жатыр, халықтың белсенділігі жақсы сайлау деген. Еске сала кетейік, бүгін сайлау 42 аудан 3 қалада өтіп жатыр. Еліміз бойынша ресми 20:00-де бүгін кешке дауыс беру аяқталады. Студия, тізгін өз өріңізде.